2020 жылы 14 пен 29 жас аралығындағы Қазақстан жастарының арасында елбасы бастау атты бағдарлама басталған болатын. Аталмыш сайыстан 100-ден жүйрік шығып, бізге өнерлерін көрсеткен жастар марапатталған. Соның арасында Арыс қаласының жастары да бар. Жүлдегерлерді Арыс қаласының әкімі Мұрат Қадырбек арнайы құттықтап, ізгі тілектерін жеткізді. Елбасы медалі бағдарламасын ел үміті бастамасы аясында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының қоры және елбасы академиясы корпоративтік қоры жүзеге асырады. Бұл бағдарлама жастарды өз уақытын басқаруға, мақсат қоюға және оларға жүйелі түрде қол жеткізуге, салауатты өмір салтын ұстануға, көшбасшылық, жауапкершілік, әдептілік пен бәсекеге қабілетін арттырады. Бағдарлама 7 бағыттан құралған: спорт және талант, кітап оқу, ұлттық мұра, волонтер ісі, туристік сапарлар, еңбек тәжірибесінен тұрады. Арнайы шараға қала әкімі Мұрат Қадырбек арнайы қатысып жүлдегерлерді марапаттады. Осында республика көлемінде өткізілген ауқымды жобаға қатысып, бағдарламада көрсетілген талаптарды орындап, жыл бойы белсенді жұмыс жасап, елбасы медалі наградасымен марапаттатып отырсыздар. Қаламыздың ертеңін еселі ететін жас дарын ретінде сіздерге зор сенім артылып отыр. Негізгі 7 бағыттан тұратын бағдарламада жоғары көрсеткіштер көрсетіліп, биіктерден көрініп отырсыздар. Осындай жетістіктер арқылы қаламыздың білім беру ордаларының беделін асқақтаттырып отырсыздар. Бағдарламаға қатысу арқылы өз уақыттарыңызды тиімді басқаруға, мақсат қоюға және оларға жүйелі түрде қол жеткізуге, салауатты өмір салтын ұстануға және үнемі өзін-өзін дамытуға үйрендіңіздер деп санаймыз. Республика көлемінде өткізілген ауқымды жобаға белсене атсалысып, қаламыздың даңқын шығарған сіздерге алғысымды білдіремін. Мен Ерубаев атындағы жалпы орта мектебінің 9-шы сынып оқушысы Ералы Айсара марапатталды. Сайысқа Арыс қаласынан адами әлеуетті дамыту бөліміне қарасты мектептерден 100 оқушы ниет білдіріп қатысқан. Берілген талаптарды орындап, 6 ай көлемінде белсенді жұмыс жасап, 7 оқушы елбасының қола медалі наградасын иеленген. Бұл жобаға жарты жыл көлемінде қатыстым. Жалпы жоба 7 бағыт бойынша орындалдым. Осы жоба арқылы мен көптеген нәрселерді үйрендім. Оның ішінде кітапқа деген қызығушылығым артты. Және де өзімнің дарынымды, дағдымды дамыттым десем де болады. Және де бұл жобада волонтерлік ісі деген бағыт болды. Ол істе мен көптеген адамдарға қайырымдылық, мейірімділік жасап, оларға көмек қолымды создым. Бұл жобаға көп-көп рахмет. Бірінші елбасы медаліңіз, елбасымызға рахмет. Және де алдағы уақытта жастарға осы жобаға қатысуға тілектеспін. Осы елбасы медалі жобасының қола медаль иегерімін. Мен бұл жобаны карантин уақытында, өз уақытымда бос құртпау мақсатында және де өзімді 7 түрлі бағыттан дамыту үшін бастаған болатынмын. Ішінде мен осы уақыт 6 ай уақыт ішінде мен түрлі бағыттарды дамыттым. Соның ішінде маған қатты ұнаған спорт және волонтерлік бағыт еді. Мен спорт бағытында өзімді түрлі спорт бағытынан дамыта алдым. Денсаулығымды да жақсартуға үлкен үлесім қосты. Және де мен бұл жобаға қатысудың қаншалықты қиын екенін, оңай шаруа емес екенін айтқым келеді. Және де тағы да бұл жоба мен үшін өзімді басқа да қырларынан танытуға көмегін берді. Бұл жобаны қатысушыларына, басқа да қызметкерлеріне рахметімді айтамын. Елбасы медалі жобасы алғашқы рет өткізіліп отыр. Алғашқы жобаның нәтижесі мақтанарлықтай аяқталғаны көңілге қуаныш сезімін ұялататыны рас. Болашақ ұрпақтың осындай еңбегі, талпыныстары жарқын болашақтың нышаны. Гүлбану Омархан, Бағдат Қайратұлы, RTV жаңалықтары.